Аграрлық саладағы басым бағыттың бірі жерді тиімді пайдалану. Жердің тиімді ресурсы әрбір ауыл шаруашылық кәсіпорнының экономикалық тұрақтылығының кепілі. В июне текущего года дополнительно камерным способом выявлено. Өткен жылдың қараш айында бас прокуратураның көмегімен 975 гектар пайдаланылмай жатқан және 4000 гектар коммерциялық бағыттағы жер анықталған. Ағымдағы жылдың маусым айында қосымша камералық әдіспен тағы 654000 гектар пайдаланылмаған және 1000 гектар коммерциялық бағыттағы жер анықталып отыр. Сонымен аймақтағы пайдаланылмай жатқан жер көлемі 1,6 миллион гектардан асып жығылады. Кездесуге қатысушылар жайылым жерлерді цифрландыру мәселесі егжей-тегжейлі тоқталды. Өңірде 10,1 миллион гектар алқап цифрландырылған. Бұл жалпы аумақтың 96,3%. Жиын барысында пайдаланылмай жатқан жердің пайда болу себебі талқыланды. Ранее за ненадлежащее исполнение возложенных обязанностей в части выявления неиспользуемых земель. Бұдан бұрын жүктелген міндеттемелерге сәйкес әсіресе пайдаланылмай жатқан жерлерді анықтау бөлімі бойынша Қорғалжын ауданының әкімінің орынбасары мен Егіндік Өлат Басар Шортанды Жарқайын Есіл Жақсы аудандық жер қатынастар бөлімінің жетекшілеріне ескерту түрінде тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Ал Біржан Сал ауданы әкімінің орынбасары мен жер қатынастар бөлімінің жетекшісіне қатаң сөгіс түрінде тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Жиын қорытындысына сәйкес бірқатар мәселелер бойынша тиісті тапсырмалар жүктелді. Атап айтқанда пайдаланылмай жатқан жердің реестрін қалыптастырып, ауыл шаруашылығы алқаптарын цифрландыру. Аймақта ғарыш сапары атты пилоттық жобасы аясында ғарыштан жерлерге мониторинг жүргізу жұмыстары басталған. Зерттеу нәтижелері жердің тиімді игерілуі бойынша жан-жақты әрі толық мағлұмат бермек. Ерболат Серікбай, Жамал Ғабдуллина, Павел Соловьев, Жахангер Мұхамбетов, Көкшақпарат.